Жыл басынан бері Ақшұқыр ауылында 426 жаңа жұмыс орны құрылған. Жергілікті бюджетке 13,7 миллион теңге салық түскен. Түпқараған ауданының әкімі Айдос Хамиев осындай ақпар берді. Айтуынша, жыл аяғына дейін бұл көрсеткіштер әлі де еселенуі мүмкін. Жалпы бұл сұрақтар облыс әкімінің Түпқараған ауданына барған сапар аясында талқыланған болатын. Аймақ басшысы Ералы Тоғжанов ауылдың ахуалына қанығып, халықтың қал-жағдайын бағамдау мақсатында Ақшұқыр және Сайын Шапағатов ауылдарының тұрғындарымен тіршілігімен танысты. Өзекті мәселелер талқылады, әріптесім Айман Нұрмағанбет баяндайды. Ақшұқырда кәсіпкерлік саласы қарқынды дамуда. Былтырғы жылмен салыстырғанда бизнес субъектілері 8,5% өсіп 472-ге жеткен. Нұр Капитал бағдарламасы аясында құны 154 миллион теңге болатын 10 жоба мақұлданған. Сондай-ақ кәсіпкерлікті қолдау ұйымдары 12 кәсіпкерге 48 миллион теңгеге шағын несие берген. Елді мекенде бау-бақша дақылдарынан бастап ұлттық өнімнің түр-түрі шығарылады. Сапа бар, сондықтан болар сұраныс жоғары. 3 пен 6 жастағы балалардың балабақшамен қамтылуы 100%, бірақ ауылдағы 960 орындық Ақшұқыр мектеп-лицейінде 2000-ға жуық оқушы 3 ауысыммен оқып жатыр. Аудан әкімі бұл мәселеге қатысты жоба жасақталып жатқанын айтып, облыс әкімінен қолдау сұрады. Жолдауда айтылған білім алудың қолжетімділігін арттыру, оқушыларға орын жетіспеуі мен мектептердің 3 ауысымды оқытуын болдырмау мақсатында 14-ші шақырымнан 600 орынды мектептің жобасы дайындалып, 2019 жылға республикалық бюджетке енгізілді және алдын ала қолдауы бар ералық. Да, үш ауысымдық мәселе ғой. Мынаны міндетті түрде оны қазір шығару керек. Оны толықтай шешім табамыз. Бұл енді қазір елбасының тапсырмасында да тұр. Сондықтан 1,1 миллиард. Ералық, бұл жерде қолдауыңызды сұраймыз. Жақсы, жақсы. Жиында ауыл халқы да сөз алды, сұрағын қойып, көкейдегісін айтты. Алдым. Атамыз мал ұстамайтын адам жоқ, біреу десеу оннан мал ұстайды. Сондықтан қысқа қандай дайындық? Егер бейір шабындық болған жоқ, жерге шөп шыққан жоқ, жауын болған жоқ, мына кәсіпкерлер малдарын қырып алмай ма? Баяғы 68 мен 69-дың ішінде 35 мың қойы бар еді, осында 20 мың қой қалды. Арасында агросервис мекемесі арқылы 200 тонна жемге тапсырыс берді. Бірінші октябрьге дейін келеді, сұранысқа таратып береміз өз бағасымен. Екінші мәселе, қазір 1000 тонна экспорт кәсіпкер арқылы қаражат облыстық бюджеттен көмекке, біздің мына алдын алу мәселесі бойынша ақша қаражаты бөлініп, бірінші декабрьге заявка келді, 1000 тонна алғашқы. Декабрьден бастап мартта төл тоғанға шейін сол оборотпен ұстап, сұранысқа қарай әкеле береміз. Сосын мына аудандарға түгел әкімдер хабардары бар, сұраныстарын, заявкаларын беріп тұрады. Шаруашылықтарға бір орталықтандырған береміз. Ал мына тұрғын теңіз жағасында тазалық, демалу мәселелеріне мән беруді сұрады. Мен мына теңіз жағасында туыстым. Мына теңізге баратын уақытта мен де теңізге бара алмайсыңдар, темірмен қосып тастаған. Сосын теңізге тақап үй салған. Сосын ол тақаған ішінде 100 метр тағы мұз салған. Ол экология болмады, темір мұз деген. Мен өткенде екі рет кесіпті қалдым алдымда. Мен автобуске деген теңізге түсе алмаймын ба? Менің жүруге тағам болмайды дейді. Теңіздің жағасы халықтың жағасы болады. Сондықтан оған сіз ешкім мәселе алмаңыз. Ешкім ештеңені бөлмейді. Ана Ақтауда қазір 2 километр жер тағы да қалды. Біраз жер салынды ғой өткенде. Қаншама ел қазір демалатын мүмкіндігі бар. Қазір ана 2 километр жер сол жекеге берілген, оның бәрі қайтарылады. Сондықтан мына ол бүкіл аудандарға да бәріне ол тиесілі тапсырма. Жақсы ма? Ауылдың архитектуралық кейпі де назардан тыс қалмады. Сұрайын деп атқан жер берген кезде контроль істеу керек еді жалпы. Мысалы аукцион деп, несін деп, ар жағында не істеп атқан білесіз. Мысалы өзіміз қонақ болсын, несі болсын қарсы алғанымызда жүргенде қай жерге баратсың деген газ городок дейді. Сонда сұрайын, неге газ городок? Сол 13-тен бастап клейн азайс, мойка болды. Облыс әкімі бұл мәселеден хабардар екендігін жеткізіп, жауаптыларға тапсырма берді. Оны мен мына ауданның әкіміне айттым жаңадан келген, ол бәрін біледі. Ана бұрынғы әкім қолымен ештеңе келмеді ғой. Міне мына азаматтық қазір осымен айналысады, оның бәрін қазір тоқтатамыз. Ақшұқырлықтар облыс әкімімен бүкпесіз әңгімелескеніне көңілі толса керек. Ақжаулықты аналар тілегін де жеткізді. Сізге үлкен рахмет. Мына біздің елбасымыздың жолдауын қалай орындап атыр Ақшұқыр елді мекені деп келіп, бізбенен мынадай сүйіркелесіп, қалу қатымыз шүкір жақсы, соны біліп атқаныңызға үлкен рахметімді айтқым келеді. Деніңіз сау болсын. Айдос Таңғалиұлы, айналайын, сен жассың, только вперед.
Дәл осы форматтағы кездесу Сайын Шапағатов ауылында да жалғасты. Халық әкімге ойындағысын айтып, ауылдың қал жағдайы айтылды. Жалпы сайындықтар да ақшұқырлықтардан осал еместігін байқатты. Жыл басынан бері 379 жаңа жұмыс орны құрылып, 6 кәсіпкерге 22 миллион теңге несие берілген. Мал саны өткен жылмен салыстырғанда 7% өскен. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Каспи Ақпарат.